Қайырлы күн, құрметті білім алушылар. Тақырыбымыз бүгінгі өтетін сабағымыз көрсеткіштік функцияның туындысы және де логарифмдік функцияның туындысы. Яғни 11 сыныпта өтілетін тақырыптары ол бүгінгі өтілетін тақырыбымыз. Олай болса, алғашқы мысалдардан бастайық. Так, бірінші, жалпы бізде көрсеткіштік функция дегеніміз қалай еді? Y тең a-ның x дәрежесі, иә? Мұндағы a деп отқанымыз нөлден үлкен, және ол a деп отқанымыз бірге тең емес. Яғни мұнда x-іміз кез келген сан, яғни менші x-тен плюс x-ке тең сандарды қабылдай береді. Енді қарайықшы. Осы, яғни осы функциядан туындалайық. Y-тан туындаламыз, яғни a-ның x-тен туындалайық. Формула бойынша a-ның x дәрежесі көбейтілген ln a деген формуласы бар. Осы формула қаншалықты рас екенін функцияның негізгі қасиеті бойынша дәлелдеп көрейік. Яғни y-тен туындаламыз, яғни лимит дельта x нөлге ұмтылғанда қалай еді бізде дельта y-тің дельта x-ке қатынас етіне есімізде болса. Так, мені жерге жаза кетейін. Бізде функциямыз a-ның x дәрежесі. Енді функцияда x-ке дельта x-ті қосатын болсақ, қалай болады? a-ның x дәрежесіне дельта x қосылады екен, y-тің формасы қалай еді? Y, яғни дельта y-тің формасы. f от x плюс дельта x азайтылған f от x етін. Осы формуланы пайдаланамыз. Сонда қалай болады екен? Дельта y-тің орнына мынаны қоямыз, Бұл деп отырғанымыз бізде қайсы? Мұнау a-ның дәрежесін x плюс дельта x азайтылған не дейді? F от x дейді. F от x деген a-ның x дәрежесі. Бөлінген дельта x. Енді мынау дельта x нөлге ұмтылғанда орындарына 0 қоятын болсақ, мысалы, мынауымыз 0, мынауымыз 0 болған жағдайда бізде анықталмағандық пайда болады, 0-дің 0-ге қатынасы. 0-дің 0-ге қатынасы анықталмағандық. Сондықтан біз басқаша түрлендіре енгізейік. Бізде мынау қандай форма бар еді ғой? a-ның m дәрежесі көбейтілген a-ның n дәрежесі. Неге қосылатын, есімізде ме? Ол бізде мынау мәні беріп тұр, мына бастапқы түріне түзейік. Сонда, так, лимит айтпақшыдай. Лимит дельта x нөлге ұмтылғанда a-ның x дәрежесі көбейтілген a-ның дельта x дәрежесі азайтылған a-ның x дәрежесі бөлінген дельта x. Қарап тұрсақ, мына a-ның x дәрежесін жақшаның сыртына шығаруға болатын сияқты, лимит дельта x нөлге ұмтылғанда a-ның x дәрежесі жақшаның сыртына шыққанда, жақшаның ішіне a-ның дельта x дәрежесі минус 1-ге бөлінген дельта x. Түсінікті болған шығар. Енді осы жерде белгілеулер енгізейік. a-ның дәрежесінде дельта x-ті азайтылған 1-ді, яғни мынаны бір т деген әріппен белгілейтін болсақ, 1-ді мына бетке өткізіп жібереміз, т плюс 1 болып өтеді. Енді екі жағын логарифм деп жіберсек, негіз a еді. Логарифм a негізді a-ның дельта x дәрежесі тең логарифм a негізді
т плюс 1 деп. Мұнда мына екеуі бірді беріп береді. Сонда бізде қалатын не өзі? Дельта x тең логарифм а негізді т плюс 1-ге тең. Енді дельта x-ті нөлге ұмтылдырамыз, және де т-ны нөлге ұмтылдырайық. Сонда қалай болады? Сонда бізде мынау аның x дәрежесі бар ғой. Дельта x-ке ешқандай қатынас жоқ, оған бағынышты емес. Сондықтан бұны мына лимиттің алдына деп шыға жіберуге болады негізінде. Аның x дәрежесі лимит дельта x нөлге ұмтылғанда, бізде не қалды? Мынау қалды ғой. Т деген сөз ол былайша айтқанда. Аның дельта x дәрежесі азайтылған 1 бөлінген дельта x. Енді қарайықшы, мынау дельта x-ті мына жерге беретін болсақ, яғни 0 дәрежені беретін болсақ, не болады? Бірден бірді алып тастаймыз, мына жақта 0, яғни 0-дің 0-ге қатынас бізде анықталмағандық, сондықтан басқаша түрлендіру енгізейік бұл жерде. Басқаша түрлендіру енгізгеніміз бізде мынау тұр. Біз оны алдын ала дайындамадық. Сонда қалай болады енді? Аның x дәрежесі, мынаны біз алдына шыға жегеміз, бізде мына т дегенбіз. Көбейтілген лимит. Енді т болғандықтан т нөлге ұмтылады. Т-ның, яғни бізде мына т ғой. Бөлінді де нет. Қайда кетті? Бөлінді де бізде мына дельта x-тің орнына, яғни нені қоямыз? Логарифм а негізді т плюс 1-ді қояды екенбіз дельта x-тің орнына. Ал аның дельта x дәрежесінде минус 1-де, азайтқан минус 1 болғанда, яғни оның орнына т қойдық. Сонда бізде мынау т, мынаны орнына қойдық. Дельта x-тің орнына қоямыз қазір нені, яғни логарифм а негізді т плюс 1-ді. Түсінікті шығар, болмаса қазір қайтадан. Мынау бізде, яғни аның дәрежесінде дельта x минус 1-ді беріп тұр. Ал мынау бізде, яғни дельта x-ті беріп тұр. Осылардың орнына апарып қойсақ. Былай айтқанда. Так, аның x дәрежесі тең көбейтілген лимит, яғни т-ны нөлге ұмтылдырамыз, т қойып т-ны нөлге ұмтылдырғанда, айта кететін мынау т-ны бөлшектің бөліне бүйтіп түсіруге болады, мынаны алдына. Бөлшектің бөліне. Яғни бөлу кезінде, мынаны мынаған бөліп тастау кезінде. Былай ғой. Т бөлінген, бірі бар қалында. Логарифм а негізді т плюс 1 болып тұр ғой. Бұнда т көбейтілген. Не болайын деп тұр мына жерде? Логарифм а негізді т. Так, сонда біз бірден мына жаза берейік. Мына жаққа кеткен жағдайда бізде алымында 1, мына жерде 1 бөлінген т, логарифм а негізді т плюс 1 болып нешті. Ары қарай.
мына жақтан басып өсірейік. Сонда аның x дәрежесі көбейтілген лимит t-ның нөлге ұмтылған жағдайы логарифмнің қасиеті бойынша, енді бізде мынау алдындағы көбейткіш т плюс бірдің несі болып барады екен, дәрежесі болып барады екен. Мен мына жерде сіздерге түсініп қайтадан басынан бастап жазайыншы. Мына жер көрінбей қалды. X дәрежесі лимит т нөлге ұмтылғанда мына жақта бір бөлінген т көбейтілген логарифм а негізді т плюс бір. Сонда мына т-дан біріміз мынаның дәрежесі болып барады. Сонда логарифм а негізді т плюс бірдің дәрежесінде бір бөлінген т болады. Бір бар. Түсінікті шығар, иә? Енді екінші тамаша шекке байланысты бізде мынандай жағдай бар екен. Лимит яғни x-міз нөлге ұмтылған жағдайда 1 плюс x-тің дәрежесінде бірдің x-ке қатынасы болған жағдайда ол e-ге тең деген. Жаза кетейік. Егер лимит x-міз нөлге ұмтылған жағдайда 1 плюс x, яғни бірдің x-ке қатынасы болғанда бұл e-ні береді дегенбіз. Ал тағы e шамамен 2,7-ні береді. Сонда қарап тұрсақ, бізде мынауымыз екінші тамаша шек бойынша e-ні беріп тұр екен. E-ні. Сонда не болады? А-ның x дәрежесін жазып қоямыз мынаны. Так, біздің мынауымыз екінші тамаша шек бойынша e-ні берді. Сонда бөлшек бар ғой. Алымы 1, мынау 1 тұр. Бөлімі бізде e болып тұр. Яғни логарифм а негізді e болып тұр. Түсінікті шығар, иә? Мына жерде мынау e-ні береді бізде. Лимитке байланысты болғанда сол e-ні береді. Сонда логарифм e-ні айдыға жазып қойдық. Мына екеуі бізде e-ні береді. Сонда логарифм а негізді e болып тұр. Логарифмнің қасиеті бойынша мынау негізбен санның орнына ауыстырылады, яғни бір бөлінген. Сол кезде логарифм е негізді а деп жазып болады екен, иә? Енді қарайықшы. Өшіре тұрайын. А-ның x дәрежесі мынау логарифм е негізді болғанда ол не болушы еді? Бізде натурал логарифм болатын, иә? Мына. Мына ln a. Демек, біз мынау формуламыз дұрыс екен. Формуланың дұрыстығын дәлелдеп шықтық. Осыған байланысты мына жерден осы функцияның, яғни күрделі функциясының формуласын жаза кетсем, яғни а-ның у дәрежесінен туынды алған сәтте а-ның у дәрежесі көбейтілген ln a көбейтілген u-дан туындыламыз. Күрделі функциясын жаза кеттім қазір. Яғни күрделі функциясын жаза кеттік.
дербес жағдайдағысы, яғни қарапайым болған кездегісі көрсеткіш функцияның мынау, яғни x-іміз жалғыз өзі келмейді, бірмен тригонометриямен байланысты болып келгенде, мысалы, күрделі функция болып келгенде, мынау бізде күрделі функция, мынау қарапайым. Так, түсінікті шығар, иә? Мен келесі екінші жағдайды қарастырайық. Екінші жағдай бізде мынандай бір функция беріле қойсын. Y-тен E-нің x дәрежесі. Мұндағы E дегеніміз жоқтап алғанда 2,7 етіне жаңа айтып өткенбіз. Яғни сіздің x-іңіз жерге тиісті, яғни минус x плюс x қабылдай береді. Енді осы E-ден туындыны алғанда E x-тің өзі болады дейді, формула бойынша. E x-тің туындысы E x-тің өзі болады. Ал енді көрейік дәлелдеме. Сонда Y-тен E-нің x дәрежесі, яғни туынды алу кезінде біз алдыңға неде жаздық қой көрсеткіш функцияда AX-тің туындысы деп. AX-тің туындысы болады. A-ның x дәрежесі көбейтілген ln A деген формасы бар еді ғой. Мұндай формасы. Мұндай формасы бар еді бізде. Енді осы формуланы пайдаланамыз. Бірақ шама өзгеше бізде A-ның орнында E тұр. Мұнда жерде тең қылмай-ақ қояйық. Y-тен туындыламыз, яғни E-нің x-тен туындыламыз, A-ның x дәрежесі сияқты E-нің x дәрежесі алдына түседі, көбейтілген ln A-ның орнында бізде не тұр? E тұр, міне. Бұл дегеніміз, ln дегеніміз логарифмі E негізді деген сөз. E негізді мынау E'сі бар. Бұл бізде жалпы бірді береді ғой. Міне. Шықты еді, формуламыз тура шыққан сияқты. Енді осы есепке байланысты бірнеше мысалдар қарастырайық. Бірінші жағдай, мысалы, 2-нің x дәрежесінен туынды таба қояйық. Туынды табу кезінде туынды 2-нің x дәрежесі алдына шығады. ln 2. A-ның орнында бізде 2 тұр. A деген 2-ге тең болып тұрған білікшілігінде. Екінші мынандай бір мысал алайық. Y-тен не дейміз? 4-нің x дәрежесі. Туынды алу кезінде 4-нің x дәрежесі өзі тұрады. Мейлі. Көбейтілген ln 4. Түсінікті шығар, иә? Енді осы еге байланысты көрсеткіштік функцияда осының күрделі функциясы бар екен, иә? Оның туындысын табу, E-нің U дәрежесінен туынды табу кезінде E-нің U дәрежесі өсіп түседі және U-дан туындалынады. Формуланы мейлінше жаттап алған дұрыс. E-нің U дәрежесі өзі түседі, оған көбейтеміз, U-дан туындалады дейміз. Ал олай болса, мысалдар көрейік. Былай алайық. Мысалы, Y-тен 3-тің 2x дәрежесі. Уже бізде қарап тұрсақ. X-тің өзі тұрған жоғы, сондықтан бұл не болып кетті? Күрделі функция болып кетті, U болып кетті.
байқасаңыз. Сонда осыдан туындалу кезінде 3-тің 2х дәрежесі тұратқан 2х-тен туындаламыз. Енің у дәрежесі тұрады, и удан туындалды дейді. Удан туындасақ 2 болады, 2-ні алдына шығарып жіберсек, 3-тің 2х дәрежесі көбейтілген. Келесі мынандай бір мысал қарастырайық. Y тең 3-тің 4х минус 1 дәрежесі. Бұл жерден дәрежені бүйтіп, аның n дәрежесі бөлінген аның n дәрежесі, бұған аса бір қатты келтірудің қажеті жоқ. Сондықтан мына формаға сәйкес ала береміз. Бірінші енің у дәрежесі өзі түседі. У деге болып отқанымыз 4х минус 1 көбейтілген, енді осы удан туындалды дейді. 4х-тен туындасақ 4, 1-ден туындасақ 0. Жалпы 4 шығады екен, 4 алдына көбейтіліп кетеді. 4 көбейтілген 3-тің дәрежесін 4х минус 1 деген өрнек шығады екен. Және бізде ln бар еді ғой. ln дегеніміз бар ғой işte. Енің у дәрежесінде, яғни енің x дәрежесінде ln қажет жоқ. Бізге мына формула керек болып тұр мына жерде. Мынау көрсеткіштік дәрежеде, яғни аның у дәрежесінен туындалу кезінде аның у дәрежесі көбейтілген ln a көбейтілген u-ның туындысын алып, бізге осы керек болып тұр. Біз осы формаға саламыз, яғни көрсеткіштік функцияның күрделі функциясының туындысы осы болып тұр. Сонда бізде мынау аның у дәрежесі өзі түсті. Аның у дәрежесі көбейтілген удан туындалды, көбейтілген бізде мына жерде қалып бара жатқан жағдай бар. ln a аның орнына, яғни аның орнына 3-ті қоямыз. ln a. Көбейткіштердің орналасқанын мән өзгермейді. Бізде мына жерден 4 шығады, 4-ті алдына көбейтіп жүреміз. 4 көбейтілген 3-тің дәрежесінде 4х минус 1 көбейтілген ln 3. Осындай жағдайда алуға болады екен, енді еге байланысты бір мысал көрейік. Y тең енің дәрежесінде x квадрат минус 3x плюс 2. Енің дәрежесінде. Енді осыдан туындалып көруге. Дәрежесі бізде қарасақ күрделі функция болып тұр екен. Енің у дәрежесі мынаған келтіреміз. Енің у дәрежесі өз түседі. Формула бойынша міне. Енің у дәрежесі у деген отқанымыз енің дәрежесінде x квадрат минус x плюс 2 көбейтілген удан туындалды дейді. У деген отқанымыз осының өзінен туындалу керек. Міне. Осыдан туындалу керек. Мына жерден бізде коэффициенттер шығады, сандар шығады, осыны енің алдына шығарып жіберейік. Әрқайсысынан туындаламыз. X квадраттың туындысы 2x болады. Минус 3x-тің туындысы 3 болады. 2-дің туындысы 0. Сондықтан осыдан аламыз. Көбейтілген енің дәрежесін жазып қоямыз. Бізде мынандай жауап шықты. Түсінікті болған шығар, енді келесі. Мынандай бір функция алайық, күрделі функция.
y тең 5-тің дәрежесінде 2х көбейтілген x квадрат минус 2х плюс 5. Енді осыдан туындау керек. Енді бұл жерде туындалу кезінде бізде мынау u-ды беріп тұр. Басқа сөйтіп мынау бізде u-ды беріп тұр. Мынау бізде нені беріп тұр? В-ны беріп тұр, яғни u көбейтілген v-ның формуласына саламыз. Қалай еді? u штрих v қосылған u v штрих. Вот осы формаға саламыз. Сонда 5-тің 2х дәрежесінің туындағаныз көбейтеміз. В-ға v деп отқанымыз x квадрат минус 2х плюс 5 қосылған u деп отқанымыз. Енді u-ға v штрихталды. В дегеніміз x квадрат минус 2х плюс 5-тен туындағанымыз. Енді қарай қызықтық енді басталады. Мынау 5-тің 2х дәрежесінің туындағанда 5-тің 2х дәрежесі өзі түседі. Сосын ln a деп отқанымыз 5 көбейтілген 2х-тен туындағанбыз. 2х-тен туындағанбыз. Жаза кетейін мына жерге. 2х-тен туындағанбыз. Көбейтілген f-ның өзін жазып қойайық. X квадрат минус 2х плюс 5. Қосылған енді 5-тің 2х дәрежесі көбейтілген мынадан туындағанбыз. Оны жазып қойсайын әзірше. Енді қарайық, мына 2х-тен туындасақ 2 болады. Ол 2-ні мынаны алдына шығарып жіберейік. Мұнда 2 көбейтілген 5-тің дәрежесіне 2х көбейтілген ln 5. Түсінікті болған шығар. Мына жақта x квадрат минус 2х плюс 5 бар. Плюс мына жерде. Мына жақтан туындалсақ. Мына жерде 5-тің 2х дәрежесін жазып қойайын ба? Өзін жазып қойып, көбейтілген әрқайсыдан туындағанбыз. X квадраттың туындысы 2х, 2х-тің туындысы 2. Мына жерден 2-ні шығарып, оны 5-ке көбейтіп жібересіз. Қалай болады екен? 2 көбейтілген 5-тің 2х дәрежесі көбейтілген мына жерде былай жазылады. X квадрат минус 2х плюс 5 көбейтілген ln 5 деп орындарын ауыстыруға болады ғой. Плюс мына жерде 2х минус 1-ден 2-ні шығарып, жақша ішіне былайнан алсақ. Бұл 2 мына жерде 5-ке көбейтіледі. Осылайынан. X минус 1. Түсінікті болған шығар, Сонда, енді қарайық. 2 көбейтілген 5-тің 2х дәрежесін жақшаның сыртына шығарып жібереміз. Общий қылып. Так. Сонда мына жақта не қалды? X-тің квадраты минус 2х плюс 5 көбейтілген ln 5 плюс общий жақшадағы x минус 1. X минус 1. Демек осындай жауап қалады екен. Енді көрсеткіштік функцияның яғни формулалар түсінікті болды деген ойдамын. Бізге керекті формула, ең бірінші керекті формула ол мына формула екен. Яғни a-ның x дәрежесінен туындағанда a-ның x дәрежесі өсіп, көбейтілген ln a. Мына жерде қандай сан тұрады? Мынау сан соған байланысты болады. Енді осының күрделі функциясын алатын болсақ, a-дан a-ның u дәрежесінен туындағанда a-ның u дәрежесі өсіп, көбейтілген ln a қандай сан болады? Мына жерде a сондай сан. И мына u-дан туындағанбыз. Екінші формуламыз осы. Келесі, e-нің x дәрежесінен туындалғанда e-нің x дәрежесінің өзі шығады деген формуланы қолданамыз.
сол сияқты енің у дәрежесінен туындалғанда енің у дәрежесі өсе түседі және удан туындаламыз. Сонда осы мына былайша айтқанда птичкамен ұрылған мына төрт формуланы жаттап алуымыз керек, иә. Яғни көрсеткіштік функциялардың осындай қарапайым, мынау бізде қарапайым, мынау күрделі еге байланысты, иә. Мына а-ның дәрежесіне x дәрежесіне қарапайым болады. Мынау күрделісі. Сонда қай функция болмасын, бірінші қарапайым, сосын күрделі болады, иә. Ал түсінікті болса, мен бұл бетті тазалай кетейін. Енді бізде келесі, яғни логарифмдік функцияны туындысы. Логарифмдік функцияның туындысы. Ал енді қарайық. Логарифм туралы біз мағлұмат алғанбыз, өрнектерін, функциясын, яғни графиктерін сызғанбыз, теңсіздігін, теңдігін шешкенбіз, есімізде болар. Бірінші жағдай. Жалпы логарифмдік функция дегеніміз қалай еді? Y тең логарифм а негізді b болмаса x деп қояйық. Мұндағы а бірге тең емес, және ол нөлден үлкен болады, оң сан болады. Мұнда x-іміз, ол да нөлден үлкен болады. Енді мынандай формуласы бар еді. Есімізде болса, логарифм а негізді x-тен, яғни туындалған сәтте, 1 бөлінген x ln a деген формуласы бар еді. Бұл яғни қарапайым түрдегісі, иә. Қошап қояйық. Енді бұл қалай шыққан туралы дәлдеп көрейік әдеттегідей. Сонда лимит y-тен туындалып отырып қой. Дельта x нөлге ұмтылғанда, иә. Формула бойынша дельта y-тің дельта x-ке қатынасы етін. Так, жазып алайық мына жерге. f от x дегеніміз бізде логарифм а негізді x. f от x плюс дельта x дегеніміз логарифм а негізді x плюс дельта x болады. Я? Шоды шатастырмайық. Так, кеттік. Лимит дельта x нөлге ұмтылғанда y-ті орнына қоямыз. Мынадан мынаны азайтамыз, иә. Логарифм а негізді x плюс дельта x-тен азайтамыз логарифм а негізді x-ті бөлінген дельта x. Енді дельта x-ті нөлге ұмтылдыратын болсақ, мына жерге берсек, бізде не болады? Бөлім 0 болып тұр. Мына жерде мынау 0 болады жалпы. 0-ге x толса, x-тің яғни логарифм а негізді x-тен логарифм а негізді x тапсырсақ, қолда 0 болады. Сондықтан бұл анықталмаған. Ал бұндай анықталмаған кезде біз басқаша түрлендіру енгіземіз. Енді қарайықшы, басқаша түрлендіру енгізгенде бізде мынандай формула, мынау бізде логарифм азайту кезінде егіздері бөлініп тұр, байқасаңыздар. Азайту кезінде бөлінеді. Формуласы бар еді, логарифм а негізді п азайтылған логарифм а негізді с-да логарифм а негізді п-ның с-ға қатынасы болатын, иә. Есіңізде ме осы? Сонда лимит дельта x нөлге ұмтылғанда логарифм а негізді мына жерде x плюс дельта x-ті бөліп тастаймыз. Так, x-ке. Яғни мынаны мынаған бөлдік. Бөлінген мына дельта x бар.
Так, ары қарай кеттік. Сонда лимит дельта x'ті нөлге ұмтылдыратын болсақ, мына жерде мынаны бір бөлік, мынаны бір бөлік алып жеттік қой. Логарифм былай қоямыз. X'ті x'ке бөлеміз, дельта x'ті x'ке бөлеміз ғой, былайша айтқанда. Сонда логарифм а негізді 1 плюс дельта x'тің 2-ке, x'ке қатынас. Енді не істейміз? Енді қарайық. Жаңағы мына дельта x'ті мына жаққа қоймайық. Осы жерде енді қойсақ болатын сияқты. Мына жерге қойғанда дельта x болған. Мына жерге қойғанда, в общем, анықталмағандық пайда болды. Мына жерде асығыстық жасаған сияқтымын ба? Анықталмағандық пайда болып тұр. Сондықтан басқаша жағдай жасайық. Енді қарайық. Енді не істесек болады? Мен мына жерде бөлшектің бөлімін дельта x'ті бір санға көбейтіп, сол санға бөліп тастағым келіп отыр. Яғни ол қандай сан? Яғни x'ке көбейтіп, x'ке бөліп тастағым келіп отыр да, мына дельта x'ті. Болады ғой, x пен x қысқартқанда мынау дельта x'тің өзі шығып қайттым. Так, мына жерде логарифм а негізді 1 плюс дельта x'тің x'ке қатынас. Енді осы жерде енді түрлендірулер пайда болады. Мынау x'іміз мына дельта x'ке қатысы жоқ, оған бағынбайды. Сондықтан оны лимиттің алдына шығаруға болады. Бірінші жағдай. Екінші жағдай. Мынау дельта x'ті. Мынау дельта x'ті. Так. Толығымен логарифмнің алдына шығаруға болады. Көрейік. Сонда қалай болды? Мынау алдына шығып кетті, яғни 1 бөлінген x болып шығады ғой алдына. Так. Мынауымыз алдына шыққан сәтте лимит бар екен оның ішінде. Алдына шыққан сәтте 1 бөлінген дельта x'тік x'ке қатынасы болып шығып тұр алдына. Логарифм а негізді 1 плюс дельта x'тің x'ке қатынасы. Енді мынау кері айналады ғой бізде. Болмаса, осы күйінде логарифмнің қасиетін жүпімен көбейтіліп тұрған. Мынаның дәрежесі барады да бізде. 1 бөлінген x логарифм лимит дельта x нөлге ұмтылғанда логарифм а негізді тамаша шекке келіп тұрған сияқты. 1 бөлінген яғни бізде мына екеуі тең болып тұрған. Демек, тамаша шекке келіп тұрмыз, бірге бөліп тұрмыз. Екінші тамаша шекті пайдаланып өтсек, сонда бізде мына не болады? Сонда бізде мынау жалпы мынауымыз екінші тамаша шек бойынша ені беріп тұр. Енді ары қарай жалғастырайық. 1 бөлінген x
логарифм а негізді бізде мынау не болды? Е болды ғой жалпы. Орнына ені қойдық. Енді мынау екінің орындарын ауыстыруға болады логарифмнің қасиеті бойынша. Бір бөлінген логарифм е негізді а деп орындарын ауыстырып жіберсек болады екен. Бір бөлінген x, мына жерде мынау е негізді болғандықтан ln деп алсақ болады. Міне. Екеуін біріктіріп жіберейік. Сонда x ln a деген формуланы шығарып тұрмыз. Демек, мына формуланы біз дәлелдедік. Енді осыған байланысты бізде күрделі функция келеді. Логарифмнің а негізді у туындысын табу кезінде тура мына формула сияқты просто x орнында бізде u тұр. Яғни u ln a көбейтілген u штрихтай боламыз. Осы форманы ұмытпайық. Яғни мынау күрделісі. Жазып қояйық. Мынау қарапайым толқындағы, мынау күрделі болғандағы. Яғни қарапайымда x болған, x-тің жалғыз өзі тұрған кезде ол қарапайым болады, сонда бір бөлінген x ln a. Ал күрделі болғанда бір бөлінген x-тің орнында бізде u тұр ғой, сондықтан u дейміз, ln a и u-дан туынды аламыз. Разницасы u-дан туынды алу ғана екен, күрделі функцияда. Байқап тұрсақ. Келесі. Бұл бізде бірінші жағдай болған екен. Енді екінші жағдайды қарайық. Екінші жағдай натурал логарифм беріле қойсын. Y-тен ln x. Онда x-іміз, яғни бұл дегеніміз былай деген сөз ғой, негіз. Логарифм е негізді x деген сөз ғой. Логарифм е негізді болғандықтан ln деп жазамыз, бірден. Онда x-іміз нөлден үлкен. Енді бізде формуласы бар, жалпы. Ондай формуласы бар. ln x-тен туынды алатын болсақ, бір бөлінген x шығады дейді. Енді соны дәлелдеп көрейік. Дәлелдеп көрейік. Так, мен жаққа жазайын. Бізде жаңа логарифмдік функцияның туындысы бар еді ол формулада. Қалай еді? Логарифм а негізді x-тен туынды алғанда қалай еді? Бір бөлінген x ln a еді. Дұрыс па? Сол сияқты бізде мынау байланып тұр ғой ол негіз. Міне. Туынды алғанда бір бөлінген x тұрады, сосын ln a. ln деп отқанымыз логарифм е негізді a-ның орнында бізде не тұр? Е тұр, е? Міне. Бізде мына екі бірді береді, сонда бір бөлінген x демек формуламыз дұрыс шықты. Енді мысал қарастырып көрейік. Мысалы, логарифм 3 негізді x-тен туындалу керек. Логарифм 3 негізді x-тен туындалу керек. Қарайық. Формула бойынша. Формула бойынша. Формуланы қоршап қояйық. Мұнда бізде a-ның орнында мынау a деген сөз. A-ның орнында 3. Демек, x-ті жазамыз. X-ті формулада x тұрады. ln a-ның орнында 3-тір. Міне, бір бөлінген ln 3 болды.
келесі бір екінші мысалды қарастырып көрейік. Так, y тең логарифм 4 негізді x-тің орнында x плюс 5 деген өрнек тұра қойсын. Енді қарап тұрсақ, бұл бізде не болды же? Мынау уды беріп тұр, күрделі функцияны беріп тұр. Ал енді күрделі функцияның ережесі формасын жаза кетейік. Сонда бізде ln x-тің туындалғанда бір бөлінген x болса, ln u-дан туындалғанда қалай болады? Бір бөлінген u көбейтілген u штрих. Айырмашылығы, яғни u-дан туындаламыз, штрих аламыз. Міне. Жаза кетейік. Мынау қарапайым болғандағыз. Мынау күрделі функция болғандағыз. Айырмашылығы, яғни u-дан туындалады дейміз. Сонда мынадан туындаламыз ғой. Бір бөлінген u дейді, u дегеніміз 2x плюс 1, я? Бойынша u көбейтілген u-дан туындалды дейді. 2x плюс 5-тен туындалды дейді. Я 2x-тен туындасақ 2, 5-тен туындасақ 0, ол еще 2 мысалына көбейтіледі. 2 мына жақта 2x плюс 5 қалады екен. Және так, ln-ді жаңағы мына формулада ln a бар ғой бізде. Мынаның біз күрделі функциясын жазыппыз ғой, я? Так. А негізді u-дан туындалғанда қалай болды? Бір бөлінген u, ln u, жерде u штрих. Яғни күрделі функциясында тура мынадайда x ln сияқты u ln u деп аламыз, и одан штрих аламыз. Одан туындаламыз. Сонда мына жерде мынау бізде 2x плюс 5 не болып тұр? Күрделі функция болып тұр. Сондықтан u, мынау u бізде, мынау u формула бойынша, сосын ln u дейді. Қасына ln, так, мына жақта мыналарды өшіре тұрайын мен әзірше. Басылмас үшін ln не дейді? U дейді. ln u-ды жазамыз. u-дың орнына 2x плюс 5. Және не дейді? U-дан туындал дейді. 2x плюс 5-тен туындал дейді. Яғни 2x плюс 5-тен туындасақ, 2x-тен туындасақ 2 болады. Ол алынна көбейтіледі мен жаққа. 5-тен туындасақ 0 болады. Сонда u-дың өзі мына жерде ln u 2x плюс 5. Әште мына екеуінен ортақ жақшаға шығарып жүрмеңіздер. Яғни 2x плюс 5-ті жақшаның сыртына шығарып жүрмейік. Так, ln a ғой бізде, я? ln a болғанда так, қалай болды өзі? Формулада бізде мына жерде ln a ғой. ln a. Енді сол деп шатастырмайық. Сонда бізде a неге тең? A 4-ке тең ғой. ln 4. Міне. Бізде ln a екен формулада. Шатастырмайық. Так.
түсінікті болған шығар. Келесі бір мынандай бір мысал көрейік. Үшінші мысал, y тең ln синус 2x деп алайық. Яғни натурал логарифміміз және де оның аргументінің орнында, яғни удың орнында тригонометриялық функция тұрады. Қалай қыламыз? Туындалу кезде керек. Синус 2x-тен туындалу керек. Енді бұл сәтте не істесек болады? Ажыратып алайық. Формула ln-ге байланысты бізде мына тұр. 1 бөлінген x дейді. X-тің орнында не тұрген? Яғни u ғой бізде мына. Мына формула салады екен сонда. Так. 1 бөлінген u дейді. Яғни 1 бөлінген u деген синус 2x. Осына жерде мынаның формуласында несі қалып кеткен жоқ па? ln u-да қалай болады? ln u-да туындалған жағдайда бір бөлінген u көбейтілген u штрих. Яғни 1 бөлінген u көбейтілген u штрих. u деген отқанымыз бізде синус 2x. Осыдан туындалу керек. Синус 2x-тан туындалу керек. Сонда қалай болады? 1 бөлінген синус 2x көбейтілген. Синустың туындысы бізде қалай еді? Косинус еді. Яғни косинус 2x көбейтілген 2x-тен туындалуымыз керек. Сонда 2x-тен туындасақ 2 болады, ол мына жаққа бірден көбейтіледі. Мына жерде косинус 2x болады, біздің үшін мына екеуін сіздерге түсініктеп жазайын. Мына жерде түсіндіре аласыздар. Так, синус 2x, мына жерде косинус 2x көбейтілген 2. Енді мына екеуін мына жаққа көшіріп жіберуге болады ғой. 2-ні алдына шығарып жіберейік. Бөлінді синус 2x. Енді қарайық. Косинус 2x-тің синус 2x-ке қатынасы бізде нені көрсетеді? X-ін қойып қоямыз. Катангенс беретін катангенс 2x. Бұл жауап катангенс 2x шығады екен. 2 еселенген катангенс 2x. Так, келесі бір мысал қарастырып көрейік. Y тең 2x плюс 3 көбейтілген ондық логарифмі, яғни LGX. Қалай болады бұл жерде? Мынау бізде U болып тұр. Мынау бізде не болып тұр? V болып тұр. U көбейтілген V деген формуламыз бар еді. U штрих V қосылған U V штрих деген. Осы формулаға салатын болсақ, 2x плюс 3 U осыдан туындаламыз. Көбейтілген V дейді. LGX плюс U, U-дің өзі 2x плюс 3 бұдан туындалды дейді. Bu дегеніміз LGX. LGX-тен туындаламыз.
Так, 2х плюс 3-тен туындасақ, 2х-тен туындасақ 2 болады. 3-тен туындасақ ол жалпы нөл болып кетеді. Сонда егескенген LGX плюс, мына жерде 2х плюс 3. Мына LGX-тен туындалатын болсақ, ол қалай? Мына жерге жаза кетейік. LGX дегеніміз, так, осы емес пе еді? Мынадан туындалу деген, мынадан туындалу. Яғни, бір бөлінген x ln a, я? Солай ғой. Сонда, мына жерде, так, бір бөлінген x ln a-ның орнында не тұр бізде? 10 тұр. Я, мынаның орнында 10 тұр бізде міне. 10 тұр. Так, енді мынау бөлшектің алымына көбейтіледі. Бір бөлінген x ln 10. Осындай жауапқа ие боламыз. Ары қарай еш нәрсе істей алмаймыз. Сондықтан осы күйінде қалдыра береміз. Құрметті білім алушылар, бүгінгі тақырыбымыз түсінікті болды деген ойдамыз. Жақсы сау болыңыздар.